Бүгін тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай мәдениет және өнер саласы қызметкерлері құрметке бөленді. Сүйінбай атындағы облыстық филармонияда салтанатты жиын өтті. Өңірдің мәдениет майталмандары мен сахна саңлақтары бас қосқан мерекеде тәуелсіздікке 30 ән байқауының жеңімпаздары анықталды. Өңір мәдениетінің өркендеуіне үлес қосқан 50-ден аса қызметкер марапатталды. Өмірлік еңбек жолдарын өзінің сүйікті істеріне мамандықтарын арнаған өнер иелері құрметке бөленді. Қатарында облыстық филармония мен драматеатрдың, кітапхана мен халық шығармашылығы орталығының қызметкерлері бар. Салтанатты шара мәдениет саласының үздіктерін марапаттаудан басталды. Облыстық мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының басшысы бірқатар сала мамандарын сахнаға шығарды. Ең алдымен Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл мерекелік медалін 10 үздік қызметкерге тақты. Мәдениет саласының үздігі төс белгісі Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің құрмет грамотасы, еңбек даңқы және облыстық басқарма тарапынан құрмет грамоталары мен алғыс хаттар табысталды. 3000-нан аса шара ұйымдастырылды. Соның ішінде халықаралық деңгейде, республикалық деңгейде көптеген шаралар ұйымдастырылды. Солардың бірі биыл осы Жамбылдың 175 жылдығы мен тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналып халықаралық қазақ-қырғыз айтысы ұйымдастырылған болады. Бүгінгі шара бұл осы тәуелсіздік жылдары еңбек сіңірген, тәуелсіздік жылдары осы мәдениет саласында осы қызмет жасаған біздің әріптестеріміз, сол мәдениет майталмандары әртүрлі деңгейдегі жаңағы марапаттармен марапатталды. Салтанатты шара аясында композиторлар арасында өткен облыстық байқаудың қорытындысы шығарылды. Байқауға барлығы 19 композитордың 31 шығармасы қатысып тыңдалды. Нәтижесінде 7 композитор және 7 ақын марапатқа ұсынылды. Күніне 1001 өлең жазбасам да, қолыма қалам алам аңдасам да, өзімді ақындардай сезінемін, ұқсап бағып тұрсам болмасам да. Негізі бұл ақындық өнер бала кезімнен бастап осыған жайлап қанат қағып өлең жазуға өзім құштарлық таныттым. Мектеп жасында көптеген өлеңдер жаздым. Марапатталғандар қатарында ең жас сазгер Бауыржан Кенжебаев та бар. Ол тәуелсіздік құрдасы. Бүгінде Сүйінбай атындағы облыстық филармонияның көркемдік жетекшісі болып қызмет етеді. Байқауда «Қазағым менің» аты туындысы қазылар көңілінен шыққан. Сазгер ретінде алғашқы марапатым алуым. Мен енді өзімді 100% профессионалдық сазгер деп айта алмаймын, өйткені әуесқой сазгермін. Өзім ән шығару ұнайды, әнмен, өзімнің әніммен елге бір әсер берген ұнайды, сол себепті бұл әніміз енді тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай патриоттық сезімді оятатындай, және де жас буынға тек қана марша біразды емес, жаңа бағытта бір жаңа стильде ән шығару мақсат болды. Ұлт өнерін ұлықтап, мәдениетін насихаттап жүрген сала мамандары шара соңын концерттік бағдарламамен жалғады. Айлын Сансбаева, Жаслан Шынген, Жетісу арнасы.